Болмағаны анық. Ал енді қайсысына болады? Дәл қазір, міне, сыртының қорабымен көрсетейін. Міне, термомәсі. Дәл осы, осы мәсіге рұқсат беріп жатыр. Бұның екі түрі бар. Мына термомәсі. Бұның екі түрі бар. Бұның жазуын да көрсетіп қояйын, сіздерге анық болу үшін. Асты көн, үсті мына водолаздың киімінен тігілген. Мына водолаздың киімінен тігілген. Соның материалынан. Міне, бұл мәсіге рұқсат берді. Бұның Түркияның өздерінің муфтияты да рұқсат берген екен. Ал дәл осының екінші түрі. Бұл тек қана осы водолаздың киімінің материалынан тігілген. Бұның асты көн емес. Бұған да рұқсат. Бұның асты көн емес. Міне, бүкіл тұла бойы сол водолаздың киімінің материалынан тігілген. Су өткізбейді, шарттары келіп тұр. Сондықтан да